Сәлеметсіздерме, менің аты жүнім Кажан Камила. Назарыңызға химия пәнінен жазған өзімнің ғылыми жобамды ұсынбақпын. Бүгінгі күні жыл сайын әлемде өндірілген азық-түліктің үштен бірі, яғни 90 миллион тонна астық қоқыс қалдықтырылады. Осындай ысырапшылдықтың өзінде жер жүзіндегі 7 миллиард халықтың 1,5 миллиарды бүгінде ішерге асы болмай аштық азабын шегуде. Ал мұнай, газ, көмір іспеттес, өзге де минералды шикізат ресурстарының күннен күнге сарқылып, жоғарыда мүлдем жойылу қаупі өз алдына бір төбе. Аталып кеткен түйткілдердің барлығы да азық-түлік қалдықтарын өңдеу мен оларды кәдеге жаратуды бүгінгі күннің өткір де өзекті мәселесі. Қолға алар басты істің бірі етіп тұрса керек. Мінекей осы орайда мен кез келген Қазақстан азаматы үшін қолайлы, ұтымды, тиімді болатын азық-түлік қалдықтарынан энергия көзін, энергия қорын, яғни нақты жағдайда биогаз алуға мүмкіндік беретін қондырғы жасадым. Қондырғының негізін реактор мен коллектор құрайды. Жалпы азық-түлік қалдықтары, және азық-түлік қалдықтары іспеттес, өзге де органикалық қалдықтар мінекей осы бункер арқылы қондырғыға салынады. Кейіннен ол тікелей реакторға түседі. Реакторда шіру процесі жүреді. Шіру процесін тездету үшін мен миксерді орнаттым. Осы реакцияның нәтижесінде бөлінген алынған биогаз кейіннен газ коллекторында жиналады. Газ коллекторы арқылы ол газ түтігі арқылы сыртқа шығады. Газ түтігін кейіннен біз электрогенераторға жалғап алынған биогазымыздан электроэнергиясын аламыз. Онымен қоса реакция барысында өндірілген, түзілген қосалқы өнімдер мен қалдықтар осы түтік арқылы сыртқа шығады. Және кейіннен ол ауыл шаруашылығында органикалықтың айтқышы ретінде қолданылады. Жалпы осы қондырғының сыйымдылығы 20 литр, күніне 13,5 литр болатын көлемі тазартылған биогаз алуға болады. Және 5,58 литр органикалықтың айтқышы аламыз. Мінекей осы іспеттес қондырғылар кез келген Қазақстан азаматы үшін, әсіресе электроэнергиясына тапшы елдің шалғайында орналасқан елді мекен, ауылдарында тұратын Қазақстан азаматтары үшін өте ұтымды, дәстүрлі энергия көздеріне өте тиімді әрі қолжетімді балама.